Мемлекеттік қызметке талпынушылар тестілеуде тәртіпсіздікке баруда. Ағымдағы жылдың 9 айында облыстағы аумақтық тестілеу залында Б корпусының мемлекеттік әкімшілік лауазымдарына орналасу үшін тестілеуге 2809 үміткер келген. Оның 1037-сі шекті мәннен жоғары ұпай алса, ал 1834-і белгіленген межені бағындыра алмады. Ал тестілеу ережесін жыл басынан бері 19 азамат бұзған. Мәселен, азамат А мен азамат Ш бір-бірінің жеке сәйкестендіру нөмірлерін компьютерге ауыстырып енгізу арқылы тест тапсырмақшы болған. Алайда тестілеу әкімшісі аталған азаматтардың қисынсыз әрекеттерін байқап, тестілеу ережесін бұзғаны туралы акт түзіп, тестілеу залынан шығарылды. Анықтау барысында азамат Ш Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданы әкімдігі Мұнайлы ауданды құрылыс бөлімінде бас маман болып қызмет атқаратыны белгілі болды. Аталған жайтқа байланысты департамент тарапынан Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданы әкіміне және Маңғыстау облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті басшысына аталған мемлекеттік қызметшіге тәртіптік шара қолдану жөнінде хат жолданды. Нәтижесінде бас маманға қатысты Ар-намыс кодексінің жоғарыда аталған талаптарын сақтамай, мемлекеттік қызметтің оң беделіне нұқсан келтіргені үшін қатаң сөгіс түріндегі тәртіптік жазалары қолданылды. Айта кету керек, елбасы ұсынған 100 нақты қадам ұлт жоспары жаңа реформаға сәйкес тестілеу бағдарламасын өзгерту жоспарлануда. Бұл ретте тестілеудің шекті мәні барлық заңдар бойынша жинақталған ұпай санының қосындысының белгілі 1% құрайтын болады.